Алматы облысының Кербұлақ ауданындағы Шанханай ауылының тұрғындары таза суға жармай отыр. Өйткені бұл елді мекенде су құбырын тарту жұмыстары толық аяқталмаған. Ауылдағы 3-4 көшеде ғана су бар, ал қалғандары сырттан тасып ішуге мәжбүр. Жалпы Кербұлақ ауданында 63 елді мекен болса, бүгінге дейін таза су Ақбұлақ өңірлерді дамыту бағдарламалары аясында 47 ауыл орталықтандырылған су құбырларымен қамтылған. Қалған 16 елді мекен осы күнді асыға күтіп отыр. Ауданың ауыз сумен қамтылуы қазір 74% болса, биыл бұл көрсеткішті 80%-ға жеткізу жоспарда бар. Талдыбұлақ, Доланалы, Онжас, Аралтөбе ауылдарына ауыз су жүйесі тартыла бастайтын күнде алыс емес. Жобалық сметалық құжаттар әзір тұр, тек қаржыландыруды күтіп отырмыз дейді жергілікті атқарушы билік өкілдері. Қысым жетпейді, төмен қарай кетіп қалады ғой, уклон солай кетіп қалған судың бәрі. Бұрын жасалғанда дұрыс жасалмаған ғой, қыста суды ағызып қоядан қатып қалады деп. Сонымен әр жерде резервуарда су қалмайды, сонымен жоғары көшеге су да шықпайды бітті сонымен. Су жоқ. Вообще қалың құбыр жоқ қой. Шанханай ауылына келетін болсақ, былтыр 2018-де басталды, 2019 жылдың 42 айында аяқталуы жоспарланып отыр. Ауылдың жоғары көшелеріне су құбыры тартылады. Су қоймасы дейміз ғой, резервуар. Соның ішінде ұңғыма қазылады, содан кейін водонапорная башня салынады, сонымен жаңағы напор жоғары көшелерге су барады.